Испанияға мигранттар не үшін ағылып жатқанын білесіз бе? Қазірдің өзінде 88 адам қаза тапқаны белгілі. Ал бұл видеомда негізгі миграциялық коллапстың себебін түсіндірейін. Бірнеше күннің ішінде шамамен 60 мың адам Мароккодан Сеутаға қарай лап қойған. Көпшілігі теңізді жүзіп өткен. Осы дүрбелең кезінде кемінде 88 адам қаза тапты. Испания билігі бұған себеп ретінде әлеуметтік желілерде тараған шекара ашылды деген жалған ақпарат себеп болды дейді. Алайда сарапшылардың айтуынша бұның артында үлкен саяси ойын жатыр. Мәселе Марокко мен Алжирдің арасындағы көп жылдық текетіресте. Бұл екі мемлекет Солтүстік Африкадағы ықпал үшін ондаған жыл бойы бәсекелесіп келеді. Ең үлкен дау Батыс Сахара мәселесі. 1975 жылы Испания Батыс Сахарадан кеткеннен кейін Марокко бұл аумақты өз жеріміз деп жариялады. Бірақ мұнда тұрып келе жатқан жергілікті сахрауи халқы бар. Сахрауилер дегеніміз Батыс Сахараны ежелден мекендеген халық. Ал олар бербер мен арабтардың ұрпағы саналады. Негізгі тілі хасания араб диалектісі, діни ислам, дәстүрлі кәсібі көшпелі мал шаруашылығы. Олар тәуелсіз мемлекет құрғысы келіп, бір кездері Полисарио майданын құрды. Бұл 1973 жылы құрылған саяси әскери қозғалыс. Алжир осы Полисарионы саяси, әскери және гуманитарлық тұрғыдан қолдап келеді. Бүгінде Алжирде Полисарионы жақтайтын ондаған мың босқыны тұрады. Ал Марокко осы кезде Батыс Сахараның басым бөлігін бақылап отыр. Олар бұл жерді өзіміздің ажырамас территориямыз деп есептейді. Осы мәселе екі елдің қарым-қатынасын ушықтырып келеді. 2021 жылы Алжир Мароккомен дипломатиялық байланысты үзген. Ал құрлықтағы шекарасы 1994 жылдан бері жабық. Енді Испанияға келейік. Бірнеше жыл бұрын Испания Марокконың Батыс Сахараға қатысты ұстанымына жақындап, Рабатпен қарым-қатынасын нығайтқан еді. Бірақ кейін Мадрид Алжирмен де байланысын жақсарта бастады. Мароккоға бұл әрекет ұнамай қалды. Дәл осында сарапшылардың пікірінше, дәл осы кезде Марокко билігіне Испанияның саясаты ұнамай, олар шекарадағы бақылауды әдейі әлсіретіп, мигранттардың Сеутаға өтуіне мүмкіндік берген болуы мүмкін. Яғни мақсат Испанияға, егер біздің мүдделерімізді елемесеңдер, миграциялық қысымды күшейте аламыз деген белгі беру. Осылайша африкалық екі ел арасындағы сахрауи халқы үшін Еуроодаққа мигранттар ағылып жатыр. Қысқаша айтқанда, Солтүстік Африкадағы геосаяси ойынның салдарын бір кездері осы жерде отаршылдық саясат жүргізген испандар көріп отыр. Ақпарат түсінікті болса, арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз.